Ой, кешірім өтінем, күніңіз сәтті өтсін. Ал сіз қымбатты көрермен, осындай сәтте қалай қабылдап, қандай көңіл күймен жауап беретін едіңіз. Егер сіз елемей, сабырлы кейіпте өзіңіздің көңіл күйіңізбен өтіп кететін болсаңыз, құттықтаймын. Сіз оптимистсіз. Дәл бүгін 27 ақпан оптимистер мерекесі. Ал оптимист деген кімдер? Олар әлемді қалай қабылдап, қандай көзқарас ұстанады? Жалпы өмірде қай типтің жолы болғыш келеді? Бұл сұрақтардың жауабын білікті психолог маманнан сұрап білдік. Оптимистер деген өздерін жақсы танитын, жақсы көретін, жақсы бағалайтын адамдарды айтуға болады. Оптимистер өздерінің мақсаттарына оңай жетеді, себебі олар өздерінің сезімдерін жақсы біледі, өз жандарын танитын адамдар, эмоционалды түрде ақылды адамдарды оптимист деп айтуға болады. Бес саусақ бірдей емес, сол секілді өмірдегі жандардың түрі мен түсі, мінезі мен таңдауы әртүрлі. Осы ретте қала тұрғындарынан қаншалықты оптимист екенін сұрап білдік. Мен өзім оптимистпін, өмірдегі әр қиындықты күлкімен қарсы алып, әрдайым жеңіл қарсы аламын. Әрдайым күліп жүресіз бе, әлде мұңайып жүресіз бе? Күліп, әрине. Оптимисттер алды жақсы нәрсе ойлап жүретін адамдар. Сіз өзіңіз қай типке жатасыз? Оптимистпін. Әрдайым күліп жүресіз бе, әлде мұңайып жүресіз бе? Күліп жүрмін, көріп тұрғаныңыздай. Оптимист пен пессимисттер деген кімдер? Оптимист деген күнде таңертең тұрған кезде таң атты ғой деп қуанып оянатын адам. Ал пессимист деген тағы да күн туды ма не деп оянатын адам. Сіз өзіңіз қай типке жатасыз? Мен оптимистпін. Адамдарға қандай кеңес бересіз жалпы өмірде? Өмірде ешқашан мұңаймауға Әрдайым күліп жүресіз бе? тырысам. Күліңізші қазір. Сіз күнделікті қандай көңіл күйде жүресіз, қандай киім киіп, қандай ас ішесіз? Ол жеке өзіңіздің таңдауыңыз. Психолог мамандар тек жақсы ойлап, жақсы сөйлеуге кеңес береді. Өйткені күйзеліске жиі түсу ол сіздің денсаулығыңызға кері әсерін тигізіп, өмірге деген құлшынысыңызды төмендетуі мүмкін. Сондықтан ал жайдарлы көңіл күй сіздің ғана емес, өзгенің де өмірін жеңілдетіп, өмірге деген құлшынысын арттырып, жан-жағыңызды нұрландыра түседі. Айзада Бидан, Али Алиш, Қамшы KZ.